Сәлеметсіздер ме әріптестер? Бүгін сіздерге Canva-мен қалай осындай растяжка жасау керектігін көрсететін боламын. Ол үшін создать дизайн деген батырманы басамыз. Поискке документ дейміз. А4 альбомный вариантты таңдайтын боламыз. Менде интернет баяу істейді, сондықтан көп күттім. Осылай сіздерге бет ашылады. Осы бет ашылған кезде сіздер эффект деген батырманы басасыздар. Элемент деген, кешірім сұраймын. Элемент деген жердегі флажки растяжка деп жазасыздар. Рамканың ішінен осындай сурет шығады сіздерге. Осыны жылжытып алып келіп, осылай жаңағы өлшемін, размерін барлығын ыңғайластырып дұрыстап аласыздар. Плюс батырмасын басқан кезде, яғни дублировать етесіздер. Енді кез келген суретті таңдап, ол суретті копировать етіп аласыздар. Мен мысалы телеграмнан өзіме осы суретті дайындап қойдым. Копировать етіп алып келіп, вставить деген батырманы бастым. Автоматты түрде осы растяжкамыздың ішіне орналасты. Одан кейін екінші растяжкама тағы да бір сурет дайындап қойғанмын. Осы суретті қазір копировать етіп алып, растяжканың үстіне қоятын боламын. Осы жерде вставить етеміз, сонда жаңағы сурет бізде осы растяжкамыз ішінде тұратын болады. Енді жаңа мына жерде обрезка деген батырманы бассаңыздар, бұлай жылжытуға болады, немесе кері бұруға болады, айналдыруға болады, өзіңіздің фантазияңызға қарай дайындап ала аласыз. Енді біз текст деген батырманы басамыз. Осы жерден добавить текстовое поле деп басамыз. Кез келген әрібіңізді жазасыз. Мен алтын күз деп жазғым келген. Сол үшін А деп жазып қойдым. Бірінші флажогымызға шрифтқа кіріп, өзіңіздің шрифтіңізді таңдап аласыз, өзіңізге ұнаған. Міне мен осындай шрифттерді қазір қарап отырмын. Осындай шрифтті қоямын. Жоғарыда бізде түсін өзгертуге болады, өлшемін өзгертуге болады, эффект қосуға болады, оның барлығын өздеріңіз қарап алуларыңызға болады. Осы жерде мен жаңағы размерін, өлшемін үлкейтемін және түсін өзгертемін. Осылай түсін сізге үйлестіріп береді суретіңізге сәйкес. Мен мына жерде қойып көріп отырмын, қай түс үйлесетіні. Бірінші нұсқа әдемі көрінетін сияқты. Тағы да шрифтті кішкене үлкейтейік. Біздің алтын күз дегендегі А әрпіміз осылай шықты. Енді осы тағы да текстке кіріп Л әрпін добавить ететін боламыз. Екінші жаңағы флажогымызға дублировать етіп алуға да болады осылай. Енді Л әрпіне өзгертеміз. Кішкене өлшемін дұрыстап жылжытып, ыңғайластырып, орналастырамыз. Міне бізде дайын жұмысымыз. Енді қараңыздар, А деген әріпке эффект қосқым келіп отыр. Эффект деген батырма жоғарыда тұр. Осы жерге кіріп, барлығын басып, өздеріңізге ұнаған таңдап ала аласыздар. Міне әріптестер, осылай Canva-мен кез келген көрнекілікті презентацияны, жұмыс дәптерлерін, жұмыс парақтарын, жаңа логотип, сертификат, одан да көп дүниені осы Canva-мен жасауға болады. Және Canva-ның тегін нұсқасын ақша төлемей қалай алу керектігін, шрифттерді, қазақша шрифттерді әдемі осындай қалай енгізу керектігін, қалай тіркелу керек, қалай жұмыс жасау керек, барлығын үйренгіңіз келсе, комментарийға плюс қалдырып кетулеріңізге болады. Осылай скачать етіп аламыз жұмысымызды. Назарларыңызға рахмет.